саламатсыңдар ма балалар бүгін қазақ тілі пәнінен жетпіс алтыншы сабақты өтеміз балалар ә, подписаться деген қызыл кнопканы бассаңдар сұр түске айналады және де қасында колокольчикті басып қойыңдар сонда сендерге сабақ тез бірінші болып көрінеді сонымен бүгін жаңа тақырып зат есімнің тәуелденуі алдымен 40 жаттығуға қарайық өлеңді мәнерлеп оқиын сендер тыңдай қойыңдар өнердің бәрін білдеген әкемді тыңдап күнде мен ақылымен анамның сурет салуды үйренем. жеті өнер де аз деген атамды тыңдап күнде мен ақылымен әжемнің ойы ойып үйренем домбыра шерту аз деген ағайды тыңдап күнде мен ақылымен күйшінің күй тартуды үйренем жұмабай қайранбай дейді балалар сонымен астындағы сұрақтарға жауап берейік өлең не туралы оған ат қой дейді өнерлі баланың өнері жайында туралы иә балалар қандай ат қойсақ болады өнерлі бала болмаса өнерпаз деп ат қойсақ болады өздерің болмаса ұнаған кез келген атты қоя қойыңдар өлеңдегі негізгі ойды анықта дейді яғни жеті өнер де аз дегенде өлеңде өнер үйрену жайында айтылған кішкентай кезімізден әр түрлі өнерді үйренуіміз керегі жайында ой түйдіңдер иә балалар өлеңдегі бала туралы сенің пікірің қандай әке шешесінің ата апасының ағайларының ақылын тыңдап өнер үйренуге құмар баланың бейнесін байқаймыз иә балалар өлеңнің соңғы шумағын төрт жолын көшіріп көркем түрде жазамыз ол яғни соңғы шумағы дегеніміз домбыра шерту аз деген ағайды тыңдап күнде мен ақыл мен күйшінің күй тартап, тартуды үйренем деген шумақты көшіріп жаза қойыңдар қарамен жазылған сөздерді сөз құрамына талда қосымшаның сөзге қандай мағына үстеп тұрған айтып көр өз ойыңды төмендегі ақпаратпен салыстыр яғни балалар сендерге енді тәел ә, зат есімнің тәуелденуі жайында қысқаша айтам. яғни бізде қарамен жазылған сөздер әкемді ақылымен анамның деген сөздер зат есімнің тәуелдену үш жақта тәуелденеді балалар жекеше түрде және көпше түрде мына суретке қарасаңдар кестеге әкемді деген бізде тәуелдік жалға, ә, тәуелдік жалғауы яғни м әке мм әкем менің әкем яғни көрдіңдер ғой жекешеде м ым ә, әкем кімнің әкесі менің әкем ол бірінші жақ жекеше түр иә ал көпше тұр жасасақ әке ә, әкелеріміз біздің әкелеріміз десек әкелеріміз боп көпше түрде болады Ақылы мен, яғни ы ақыл бізде зат есім ы деген жалғау арқылы жалғанып тұр ол үшінші жақ жекеше О, кімнің ақылымен оның ақылымен иә анамның бірінші жақ кімнің анамның менің анамның сондықтан балалар үш ә, сөзді осындай қарамен жазылған осылай талдайымыз дәптерлеріңе осылай көшіріп жаза қойыңдар сонымен заттың біреуге меншікті екенін білдіретін жалғауды тәуелдік жалғау деп атайды өнер өнерім менің өнерім әкем кімнің әкесі менің әкем иә меншік деп тұрмыз әжең кімнің әжесі сенің әжең аты кімнің аты оның аты атасы кімнің атасы оның атасы көрдіңдер ғой менің сенің оның деген ұм, ә, біз осы үш жақты қалай ажырататынымызды яғни менің бірінші жақ сенің сіздің екінші жақ оның үшінші жақ балалар сонымен тәуелдік жалғаулар үш жақта жекеше және көпте, көпше түрде айтылады досым менің досым досың сенің досың досыңыз сіздің досыңыз досы оның досы досымыз біздің досымыз достарың сендердің достарың достарыңыз сіздердің достарыңыз достары олардың достары яғни балалар ә, соңындағы жалғауларға сұрақ қою арқылы қай жақ екен және де көпше тұр ма жекеше тұр ма соны анықтаймыз көпше түрдің сендер жалғауларын білесіңдер иә көптік жалғауларын лар лер дартер тартер олар көптік жалғаулары ондай жалғаулар болса көпше түрге жатады ондай жалғаулар жоқ болса жекеше түрге жатады соны мен балалар бізде шығармашылық үзіліс жұмбақтың шешуін тап екі желім күйдің көрігі әннің көлігі дейді жауабы әрине бұл домбыра қос шекті домбыра е балалар бұндағы балалар тәуелдеулі зат есімдер яғни көрігі көлігі түбір сөзі көрік түбір сөзге тәуелдік жалғауының үшінші жағы жалғанғанда к әрпі г әрпіне ауысып тұр тура сол сияқты көлігі көлік яғни тәуелдік жалғауының үшінші жағы жалғанған кезде көлігі болып бізде ауысып тұр иә балалар тура осылай дәптерлеріңе көшіріп аламыз сонымен ары қарай біздегі ә, соңғы жаттығуға мән берейік қырық екінші жаттығу суретке қарай дейді ыбырай алтынсаринның кел балалар оқырық өлеңіндегі мазмұны осы суретке сәйкес келетін жолдарын тауып көр яғни кел балалар оқылық оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық сиса көйлек үстіңе тоқуменен табылған деген жолдар иә балалар сол шумақтың мазмұнын не ұққаныңды әңгімелеп айт дейді ыбырай жастарға жастарды оқуға білім алуға үндейді оқу өнер ғылым білімді жай ғана емес ықылас қойып зейінмен тыңдауды айтып тұр. үстіміздегі көйлек тоқу арқылы келгенін тура сондай білім алу үшін де қажымай еңбектену керек екенін айтады сонымен балалар қырық қырық үшінші жаттығу яғни бұл жерде сөздер берілген берілген сөздерді тәуелдену ерекшеліктеріне қарай топ топқа бөлеміз балалар кестеге қарайық яғни бірінші жақ екінші жақ үшінші жақ деп көрсетіп қойдым жағын және де осы сөздерді сұрақ қою арқылы менің сенің сөздерін қосу арқылы мен қай жаққа жататын және жекеше ма көпше ма сендерге ә, жеке жеке топтастырдым яғни менің домбырам сендер көшірген кезде домбырам бірінші жақ жекеше деп жазсаңдар да болады балалар сендер түсіну үшін осылай жаздым менің домбырам яғни домбырам деген сөздер қай жақ екенін сендер білмей жатсаңдар кімнің домбырасы менің домбырам домбыраң сенің домбыраң ол яғни екінші жақ болады сіздің домбыраңыз екінші жақ әрине сенің добың сіздің добыңыз сенің қылқаламың сіздің қылқаламыңыз яғни сыпайлы түрде сенің сыпайлы түрде сіздің иә үшінші жақ домбырасы добы қылқаламы кімдікі оның домбырасы оның добы оның қылқаламы балалар астына сендер көшіретінде етіп дәптерге жазатындай етіп жаздым түсіну үшін кесте берілген алды апайға дәптерге түсіндіру үшін осылай жазсаңдар болады балалар подписаться деген қызыл кнопканы бассаңдар сұрға айналады және де қасында колокольчикті басып қойыңдар қош сау болыңдар